қоғам белсендісі Вячеслав Войцеховский Теміртаудағы су қоймасынан цементке ұқсайтын лас қалдықтарды көріп дабыл қағуда. Беймәлім затты ұялы телефонына түсіріп әлеуметтік желіге жариялаған. Теміртау қаласының тұрғыны белсенді қоғам өкілі Станислав Войцеховский әлеуметтік желіге жаға ұстатарлық бейне жазбаны салды. Металлургтер қаласындағы су қоймасының жағасына цементке ұқсас қоймалжын қалқып шыққан. Судың түсі сұр қара түстерге боялған. Айта кететін бір жайт, бұл өзен теміртаулықтардың жазда шомылып демалатын жалғыз орны көрінеді. У нас было уже чёрное озеро буквально пару недель назад. Сейчас можно уже было назвать этот ролик «Белое озеро». Ну, прям от черного до белого один шаг у нас получается. Қоғам белсендісі ластанған су қоймасын 10 сәуірде түсіріп алған. 11 сәуірде экология департаментінің мамандары ArcelorMittal Теміртаудың жасанды су тоғанына барып, су мен топырақтан зерттеуге сынама алған. На сегодняшний день специалистами департамента экологии осуществлен выезд на место. Отобраны пробы воды и почвы на пруде охладителя отстойника номер 2 АО ArcelorMittal Теміртау. В целях выявления причин поступления стоков департаментом экологии по Карагандинской области проводится мероприятие по регистрации внеплановой проверки. Информация о результатах проверки будет сообщена дополнительно. Жасанды су тоғанынан алынған сынаманың қорытындысы 10 күннен кейін шығады. Арайлым Сатвалдығызы, Равиль Валеев, 5-ші арна.